Барлықтарыңызға қайырлы күн, достар. Сіздермен бірге Ақерке, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге қыстың күні нанға жағып тұрып жейтін, дәмі өте керемет болып шығатын личо салатын рецептімен бөлісетін боламын. Салаттарыңыз осы рецептпен жасасаңыздар, ешқайсысы атылмай қысқа дейін сақталатын болады. Міндетті түрде видеоны соңына дейін қарап, лайк басып комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Және де менің YouTube арнама тіркеліп, жанында тұрған қоңырауша белгісін белгілеуді ұмытпаңыздар. Қазанымызды қыздырып алып, жарты литр сұйық майымызды құямыз. Майыңыз не ғұрлымыз көп болса, соғұрлым салатыңызды дәмді болып шығады. 1 кило пиязымызды осылай салом кетіп турап шығамыз да, қысып тұрған майда қуырып аламыз. Пияздарыңыз сарғайғанша әдемлеп қуырып аламыз. 10 минутқа жақын қуырасыздар. Одан кейін 2 кило сәбізімізді үккіштің орташа көзіне өткізіп, пияз екеуін тағы да бір 10 минуттай қуырып аламыз. Оттың асы көріп отқандарыңыздай қатты болып тұр. Жақсылап қуырып аламыз. Бұл қуырғаннан кейін қызанағымызды алдын ала мисорубкаға өткіземіз. Бір коробка төменгі описанияға неше кило кететінін жазып қалдыратын боламын. Оттың асты қатты болып тұр. Енді қызанағымыз қайнағанша бетін жауып қоямыз. Араластыруды ұмытпаңыздар. Қайнайын деп жатқанда бетін ашып, яғни қақпақтың бетін ашамыз да тұз қосамыз. 5-6 ас қасық тұз қоса беріңіздер, одан кейін соңына қарай тұзын көрген кезде кем болса тағы да қосатын боламыз. Мінекей бұл жерде уже бетін жауып қайнағаннан кейінгі көрінісі. Енді үстіне болгарскиімізді дәл осылай кесіп қоссаңыздар болады, немесе соломка сәл майда етіп қоссаңыздар да болады. Қатты араластырудың керегі жоқ, осылай үстінен басып қойсаңыздар жеткілікті. Енді бетін жауып, бұны да қайнағаннан кейін бая отта қайнататын боламыз жарты сағаттай. Одан кейін қара бұрышымызды қосамыз. Одан кейін лавр жапырағын қосамыз. 6-7 дана. Дәміне қарай қоса берсеңіздер болады. Енді қышқыл болады десеңіздер, осылай қант қоссаңыздар болады. 4-5 ас қасықтай қант. Одан кейін қыздар бір рет қайнап болғаннан кейін чесногымызды майдалап мисорубкада өткізіп, бір рет араластырып, одан кейін міндетті түрде сәл дәмі ащы дәм шықсын десеңіздер, осындай ащы бұрыш қоссаңыздар болады. Және осындай укроптарыңызды бір бума укропты майдалап турап қосамыз. Петрушка қоссаңыздар болады, бірақ оның дәмі бізге ұнамағандықтан қоспадық. Осылай араластырамыз да 5-10 минуттай тағы да бұқтырып қайнатып аламыз. Одан соң банкаларыңызды жақсылап стерильдеп жуып, кірсаммен, содамен жуамыз. Міндетті түрде стерильдеп алғаннан кейін осылай банкамызға құйып жауып аламыз. Егер де атылып кетеді деп қорқатын болсаңыздар, бір банкеге, яғни 1-2 литр банкеге бір аспириннен қосып жерсеңіздер болады. Неке дайын болды, барлығын жауып болғаннан кейін жылы орап қойып қоямыз банкаларымызды төңкеріп. Міндетті түрде дәл осы рецептпен жасаңыздар, қыздар, өте дәмді болып шығады банкаларыңыз. Барлықтарыңызға видео ұнады деген ойдамын. Лайк басып комментария қалдыруды ұмытпаңыздар. Және де видеоны WhatsApp желісінде бөлісуді ұмытпаңыздар. Барлықтарыңызға ас болсын.